Ер есімінің еленгені, ескерілгені жақсы. Осы тұрғыдан келгенде маңғыстаулық ардагерлер Бекет атаның атын қалаға беру туралы бастама көтерсе, Жамбыл жұрты халық қаһарманы Ғазиз Байтасовқа көше сұрап отыр. Бұл ұсыныс бүгінгі таңда облыс әкімдігіне жолданды. Ғазиз Байтасов өткен жылы Таразда 7 адамды жер жастандырған лаңкестің көзін жойған батыр, бейбіт күннің батыры. Оны облыс халқы құрметтей біледі. Бүгінгі дейін Байзақ ауданының орталығындағы Батырлар аллеясында мемориалдық тақта ашылса, Тараз қаласындағы Даңқ аллеясына ескерткіш орнатылды. Елбасы халық қаһарманы атағын берді. Ғазиз Байтасовпен 4 бірдей тәртіп сақшысы және 2 бейбіт тұрғынның өмірін жалмаған лаңкестік оқиғаға таяуда 1 жыл толады. Жүрегіміз қан жылап тұрса да, мына қаншама құрмет көрсетіп жатыр. Соның бәрінен бір шетінен мақтан тұтамын. Мен ағам жалғыз болса да, үлкен қамқоршы еді, өз ісіне адал. Я бүгінгі мынау тақта қойылып құрметтеп жатқан үлкен сый құрмет деп есептеймін.